Қостанайда баспасөз клубы ашылды. Мұндағы мақсат билік пен бұқаралық ақпарат құралдары арасындағы байланысты нығайта түсу. Бұл жерде тек билік өкілдері ғана емес, халыққа айтары бар қоғамның барлық белсенді мүшелері тілшілер қауымен жүздесе алады. Клубтың алғашқы қонағы болып алдымен облыс әкімінің өзі келді. Аймақ басшысы сауалдарға жауап беріп, өңірдің әлеуметтік экономикалық ахуалы жайлы баяндады. Бір сағаттан астам уақытта әкімге тілшілер тарапынан 20-ға тарта сұрақ түскен. Алдағы уақытта аудан мен қала басқарма басшылары да тұрақты түрде осы жерде қоғамға есеп беретін болады. Бүгінгі күні ақпарат алу және ол ақпараттың қандай кімнен алу, қандай жаңағы беделді не бір жаңа ауыздуалы кісілер айтады, соның бәрі өте маңызды нәрсе. Әрине бүгін біз мықты кәсіби журналистер қауымы бар. А бірақ сол халықтың бүгін біздің оқырмандарымыздың көрермендің күтіп отырғанға жауап бере алатын, тақырыпты жақсы білетін кәсіби деңгейде солса жауап алатын, сондай ақпарат бере алатын адамдарды осы жерден болашақта біз таба аламыз ғой деп үміттенеміз.